Қайырлы күн, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін қазыны қалай дайындайтын туралы айтамын. Видеоның соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен қазының етін аламыз. Қазының еті жылқының қабырғаларының сыртында болатын еттердің бәрі қазының еті деп аталады. Сол қазының етін алып, шегімізге қанша жуандықта тығылатынын қарап, соған байланысты ұзынша етіп кесіп турап аламыз барлық еттерді. Одан кейін барып қараңыздар, видеода көрсеткендей қылып ұзынша етіп кесіп аласыздар. Етін майын араластырып, керек емес жерлерін алып тастайсыздар. Еттерді тұздауымыз керек. Бұл жерде 3-4 сағатқа маринадтап қоямыз. Ол үшін алдымен зира, тұз, чеснок, қара бұрыш керек болады. Чесногымызды жақсылап майлап турап аламыз. Чеснок езетімен езіп алсақ та болады. Осы төртеуін жақсылап араластырып, етімізге салып, араластырып 3-4 сағатқа қойып қоямыз. Сонда етімізге тұз сіңіп, чеснок, зираның дәмі сіңіп, әдемі болады. Одан кейін шегімізді жақсылап жуып аламыз. Іші сыртын бәрін аударып жуамыз. Сосын барып етімізді салатын боламыз шектің ішіне. Мына жерде қараңыздар, видеода қалай көрсетілгендей қылып істеңіздер. Қара бұрышты, зираны, чеснок, сарымсақты, тұзды барлығын осылай бірге езіп аласыздар. Видеода көрсеткендей қылып барлығын жақсылап езіп алып, сосын барып қосып, етпен бірге барлық жеріне жететіндей етіп араластырамыз. Мінекей қазымыздың еті 3-4 сағат тұрды, тұзы сіңді. Енді осыған қазымызға тығатын боламыз. Ең алдымен шегімізді тазалап жуып аламыз. Бұған жіп дайындаймыз. Екі шетін байлайтындай етіп, және тіс шұғыш зубочистка дайындаймыз. Шектерде без болатын болса алып тастайсыздар, керек емес жерлерін. Өзімізге керек өлшемде кесіп аламыз шекті. Ұзын қылсаңыздар да болады, қысқа қылсаңыздар да болады, өздеріңіз еріктеріңіз. Өйстіп, мына видеода көрсеткендей зубочистканы бір шетіне тығып аламыз. Одан кейін барып етімізді салатын боламыз шектің ішіне. Шектің ішіне салған кезде ет, май етіп араластырып тығатын боламыз. Сол кезде қазымыз күшті әдемі болып шығады, ішінде араласып шығатын болады. Әр етті майды кезек саламыз. Салған кезде де етімізді нығыздап салып тұруымыз керек шектің ішіне. Сол кезде арасы қуыс болмай, бір тегіс болып шығатын болады.
Мына жерде қараңыздар, етіміздің барлығын салып болғаннан кейін екінші шетінде тіс шығушпен зубочисткамен тігіп аламыз да сыртынан жіппен байлаймыз. Жақсылап орап байлаймыз. Одан кейін зубочистканың екі шетін сындырып тастаймыз. Өйткені ол ішектерді тесіп жырт жіберуі мүмкін. Сол үшін сындырып тастаған жақсы. Екі шетінде жіппен байлайсыздар. Сосын барып қазымыз дайын болады. Осы қазыны кептіріп, далаға жайып, кептіріп сүрлесеңіздер де болады. Сүрленген қазы болып шығады. Морозилікте сақтасаңыздар да болады. Өз еріктеріңіз. Егер видеом ұнап жатса, лайк басып, комментарияға сұрақтарыңызды жаза кетіңіздер және каналыма тіркеліп алуды ұмытпаңыздар. Рахмет.